Семейде науқастар мен зардап шегушілерді медициналық көмектің қажеттігіне қарай сұрыптайтын еліміздегі алғашқы триаж оқу аймағы ашылды. Мұндай қабылдау бөлімшелері әлемнің озық елдеріндегі емдеу мекемелерінде бар. Триаж сөзі француз тілінен аударғанда сұрыптау деген мағынаны білдіреді. Заманауи жедел жәрдем бөлімшесінің үлгісі медицина университетіне қарасты оқу клиникалық орталығында орналасқан. Қанатқақты жоба туралы тілшіміз Дарын Сағитов тарқатады. Заманауи үлгідегі қабылдау бөлімшесінің жұмыс барысы осындай. Қазір мұнда дәрігерлер мен болашақ мамандар зардап шеккендерді іріктеп, уақытылы көмек көрсетуі тиіс. Бұл істе оларға тәжірибелі оқытушылар кеңес береді. Осыған дейін үш поток дәрігерлер келді. Оларға халықаралық стандарт бойынша қазіргі кезде қабылдау бөлімі қандай болу керек, соны оқытып жатырмыз. Триаж бөлімшесінде барлық көмек түрлері бір залда орналасуы қажет. Бұл уақыт үнемдеп, адам өмірін сақтап қалуға мүмкіндік береді. Елімізде алғаш ашылған оқу негізіндегі бөлімшеге қазір Маңғыстау мен Қарағанды өңірлерінің дәрігерлері келіп жатыр. Маңғыстау облысы ауруханасында наурыз айынан бастап осы системаны енгізсек деп отырмыз. Енді еуропейский стандарт қой. Өте жақсы, қолайлы және халыққа тез, тиімді және сапалы көмек көрсететін бірден бір жоба. Еліміздегі жаңа мамандық қабылдау бөлімшесінің дәрігерлерін даярлау Семейдегі медицина университетіне жүктелген. Былтырдан бастап осы бағытта кешенді шаралар қолға алынды. Солардың бірі триаж оқу аймағын жасақтау болатын. Биыл осы курстарға жаңа стандарттар кіргізіп жатырмыз. Профессор оқушылық құрам ақштан, Израильден арнайы біліктіліктерін жеткілдіріп келді, инструкторлар дайындалдық, шетелдік стандарттарды кіргізу үшін. Оқу клиникалық орталығы басқа өңірлерден де дәрігерлер мен мамандарды қабылдауға дайын. Қанатқақты жоба озық елдердің тәжірибесін негізге ала отырып, медициналық көмектің көкжиегін кеңейтпек. Дарын Сағитов, Ернұр Қалилов, Қазақстан ұлттық арнасы, Семей.